Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Екінші бөлім құндылықтар. Бірінші сабақ. Мейірімділік асыл қасиет. Сабақтың мақсаты берілген сөздерге қарама-қарсы мағыналас сөздерді табу және сөйлеу барысында қолдану. Жаңа тақырып бойынша жаңа сөздерді сөздікке жазып алайық. Мейірімді, көрікті, қарапайым, еңбекқор, ыстық, болақ, бәліш. Үшінші, мейірімді қыз ертегісін түсініп оқы. Жолды қалай табамын? Көмектесіңдер. Келе ғой тұлпарым, көзіңді сүртіп берейін. Қазір жалыңды да тараймын. Бәлішті тойып жеп алайын. Өте ыстық екен. Қалтамды да толтырып алайын. Бұлақты тазалау керек. Қазір мен саған көмектесемін. Піскен алманы теріп алайын. Өте дәмді болар. Үйді жинап, тамақ пісіремін. Сендерді де тойдырамын. Әзірше, міне, бәлішті жеп алыңдар. Ертегіні қайталап оқы. Қарамен берілген сөздерге сұрақ қой. Үлгі: нені? Жолды. Кімді? Әкемді. Тапсырмалар бойынша дескрипторға назар аударайық. Ертегіні оқиды, түсінеді, 1 балл. Қарамен берілген сөздерге сұрақ қояды, 2 балл. Жазу сауаттылығын сақтайды, 1 балл. Төмендегі суретке қара. Қыздың әрекетіне қарап, оның қандай екенін болжап айт. Үлгі: менің ойымша, бұл қыз өте мейірімді. Себебі ол тұлпарды жақсы көреді. Дескриптор кестесі. Қыздың әрекетіне қарап, оның қандай екенін болжайды, 2 балл. Сөздердің орын тәртібін сақтайды, 2 балл. Ізденейік. Қарсы мәндес сөздерді тап. Антонимдер сөздігін қолдан. Көрікті сөзінің антонимін табамыз. Мейірімді сөзінің антонимін. Еңбекқор, ыстық. Берілген сөздердің антонимдерін табамыз. Антоним дегеніміз қарама-қарсы мәндес сөздер. Дескриптор кестесі сөздердің антонимін табады, 2 балл. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар, оқушылар.